Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Теміртауда ArcelorMittal Теміртау компаниясына тиесілі кокс химия цехында газ тұтанып жарылыс орын алды. Төтенше жағдайдан зардап шеккен 6 жұмысшының жағдайы қалай? Жарылыстың себебі неде? Шаһарымызға танымал қоғам қайраткері Дмитрий Бойко дүниеден озды. Көзі тірі болғанда Дмитрий Макарович 5-ші қараша күні 78 жасқа толар еді. Қарағанды қаласының мәдениет және тілдер дамыту бөлімінің ұйымдастыруымен рухани жаңғыру бағдарламасын, латын әліпбиіне көшу, мәселе пікір ұсыныс тақырыбына арналған ауқымды дөңгелек үстел өтті. Теміртауда ArcelorMittal Теміртау компаниясына тиесілі кокс химия цехында орын алған төтенше жағдайдың кесірінен зардап шеккен 6 адамның 3-і жансақтау бөлімінде. Металлургтер газ тұтануынан күйіп кеткен болатын. Ресми мәліметке сай 4 адам газ құбырын ауыстыру жұмыстарын жүргізіп, тағы 2-і бақылап тұрған. Диаметрі 800 мм құбырды бітеушпен бекітпек болғанда, кенеттен улы газ лап беріп, 6 жұмысшы жан жаққа ұшып кеткен. Кесірінен 3 адам жансақтау бөліміне түсіп, оның бірі өздігінен демал алмайтын жағдайда. Сондықтан азамат арнайы аппаратқа қосылыпты. 6 адам түсіп, олардың 3-і Мақажанов атындағы ауруханаға жеткізілді. Ал бізде жатқан 3 адамның беттері қатты күйіп кеткен, оның үстіне уланып кеткен. Жағдайлары өте ауыр. Оларға көмек көрсетуге облыстық мамандар жұмылдырылып жатыр. Улы газ тұтанған кәсіпорнында биыл 14 апат болған екен. Алпауыт компания өкілдері 6 адамды жарақаттаған қайғылы оқиға ірі өндіріс ошағының жұмысына кедергі келтірмегенін айтады. Сөздерінше, кәсіпорындағы жұмыс тоқтатылмады. Я не ошибаюсь, в 94-м году. Бұл кәсіпорын 1994 жылдан бастап жұмыс істейді. Осы құбырлар сол кезде қойылған. Осы күнге дейін ешқайсысы ауыстырылмады. Ал жарамдылық мерзімі 30-дан 50 жылға дейін. Ал денелері күйіп кеткен 2 адамды ақ халаттылар қалған 3 жұмысшы жатқан Қарағандының Мақажанов атындағы клиникасына жеткізуді көздеп отыр. Олардың жағдайы тұрақты, дейді дәрігерлер. Зардап шеккендердің ең жасы 38-де. Олардың көбінің беттері күйіп кеткен, қазір тиісті ем шаралар жүргізіліп жатыр, бірақ ешқайсына ампутация жасалмайды. Ем шаралар 2 аптаға созылады деген болжам бар. Ал ішкі істер департаментіндегілер оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғады. Төтенше жағдайдың анық қанығы тексерістен соң белгілі болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 11 қазан күні шаһарымызға танымал қоғам қайраткері Дмитрий Бойко дүниеден озды. Көзі тірі болғанда Дмитрий Макарович 5-ші қараша күні 78 жасқа толар еді. Қаламыздың нағыз патриоты болған азаматтың елге қызметі мен адамгершілік қасиеттері көпшіліктің есінде мәңгі қалмақ. Бүгін қарағандылықтар қаламыздың құрметті азаматы, Қарағанды коммерциялық колледжінің директоры Дмитрий Бойконы соңғы сапарға шығарып салды. Қала әкімі Нұрлан Әбікіров қоштасу рәсімі қарсаңында ұлы тұлғаның туыстары мен жақындарына көңіл айтты. Дмитрий Бойконы соңғы сапарға шығарып салу үшін Қарағандының барлық ұйымдарының өкілдері, Дмитрий Макаровичтің туыстары, достары мен жақындары келді. Честно говоря, не думал, что вот так быстро он уйдет. Из жизни с того момента. Глубоко соболезную, пусть земля ему будет пухом, а память о нем навсегда сохранится в сердцах королями. Дмитрий Макарович 30 жыл бойы жергілікті атқарушы органдардың депутаты, Қарағанды қаласы әкімінің штаттан тыс кеңесшісі болды. Сондай-ақ ол Сарыарқа дауысы қоғамдық пікірталас клубының үйлестірушісі, Қарағанды облыстық білім басқармасының қоғамдық кеңесінің мүшесі қызметін атқарған. Он, значит, презирал такие. Дмитрий Бойко адамның екіжүзділік, қорқақтық және сатқындық қасиеттерін жек көретін. Дәл осы қасиет үшін көпшілік Дмитрий Макаровичті үлгі тұтатын. Біз Дмитрий Мырзаның адамгершілігіне, халқы үшін сіңірген еңбегіне бас иеміз. Біздің ортамыздан ұлы тұлғаның кеткеніне әлі сенер емеспіз. Өте өкінішті. Қоғам қайраткері Дмитрий Макарович Қазақстанның көркеюіне, оның ішінде қарағандылықтар үшін шын жүректен тынбай еңбек еткен. Ұлы тұлғаның алдында бас иіп соңғы сапарға шығарып салуға келген халықтың қарасы қалын. Бірінші Қарағанды телеарнасының ұжымы да Бойко Дмитрий Макаровичтің туған туыстары мен жақындарына көңіл айтады. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бір ай бұрын латын әліпбиін алғашқы нұсқасы ұсынылған болатын. Онда латын әліпбиінде қазақтың төл әріптері диграфтармен берілген. Енді бұл жолғы нұсқада диграфтар алынып тасталып, кейбір әріптер апострофтармен берілді. Тіл мамандары бұл өзгерістің орынды екендігін айтады.
Апострофтар бұрынғы қолданылған латын әліпбиінде де болған. Өткен жолғы талқыланған нұсқада ц әріпі алынып тасталған. Ғалымдар оған қоса ч әріпін де алып тастауды ұсынып жатыр. Бұл жолғы әліпбидің үлгісінде алғашқысына қарағанда бір дыбыс бір әріп деген көпшіліктің пікірі ескерілген. Мамандардың айтуынша басқа да жақсы үлгілер жасалған. Алайда билік органдары компьютердің пернетақтасына лайықтылған әліпбиді дұрыс көріп отыр. Сондай-ақ кейінгі көрсетілген графикада латын әліпбиіндегі үш әріп пайдаланылмай тұр екен. W мысалы оды қазір енді апострофпен беріп деген оның сыңарыс сияқты сипат көрініс беріп тұр. Соны W-мен қалдыра беруге болушы еді. Сонан кейін С пайдаланылмай тұр. Сонан кейін Х, X дейміз ғой. Сол пайдаланылмай тұр. Соларды да беретін болса, ана 9 апострофтың орнына мүмкін кішкене үшеуі кеміп сол жағынан да тиімді болар еді. Ал Қарағанды қаласының мәдени және тілдерді дамыту бөлімінің ұйымдастыруымен рухани жаңғыру бағдарламасының латын әліпбиіне көшу мәселе пікір ұсыныс тақырыбында ауқымды дөңгелек үстел өтті. Жиынға Қарағанды мемлекеттік университетінің және Қарағанды болашақ академиясының профессорлық оқытушылық құрамы, қоғамдағы белсенді тұлғалар, болашақ филологтар, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Тіл мамандары өзекті тақырып бойынша кеңінен талдап, қатысушылардың сұрақтарына жауап берді. Тіл мамандар жиналған дөңгелек үстелде латын әліпбиінің ұсынылған кейінгі нұсқасы талқыланды. Латын әліпбиі түрік мемлекеттерін жақындастырады. Компьютерлік бағдарламаларды қолдануға және бағдарлама тілін өз әліпбиімізде оқуға да мүмкіндік туады. Жаңа әліпбиді ғалымдардың зерттеуімен талқылап, құнды пікірлерді қабылдау үшін отырыс өткіздік дейді ұйымдастырушылар. Мемлекеттік мекемелерге қарасты бүкіл мекемелердің өкілдері, тіл білімі саласында жұмыс істейтін ғалымдар осы латын әліпбиіне көшу бойынша өздерінің пікірлерін, ойларын ортаға салып, осы пікірді қолдауға халықты осы бірлікке, осы бірлікпен бәрі жұмыла көтерген жүк жеңіл дегендей, осы халықтың барлығын осы латын әліпбиін қолдап, оның дұрыстығын, оның таңдаудағы өзектілігін халыққа түсіндіру үшін осындай дөңгелек үстел өткізгелі отырмыз. Алдыңғы графикада 25 әріп белгіленіп, қазақ тіліне тән 8 әріп диагрифтермен таңбаланған. Ол нұсқа көпшіліктің біраз сынына да ұшыраған. Ал бұл әліпбиде 32 әріп белгіленіп, кейбір әріптерге дәйекше қойылатын болды. Ғалымдардың пікірінше бұл жоба алдыңғы алфавитке қарағанда қазақ тіліне ыңғайлы. Алайда әлі де жетілдіре түсу керек. Әрине, бұл да тағы да халықтың талқылауына түседі. Кемшілік тұстар болса айтылады, негізгі жетістіктер тұстар болса ол да айтылады. Жалпы бұл нұсқа бұрынғы нұсқаға қарағанда әжептәуір халықтың көңіліне қонымды жазу мәдениетін дамытуға күш салалады. Яғни қазіргі әліпбиіміз бұл елге халыққа қызмет ете алады. Тіл ғалымдарының айтуынша латын әліпбиін жаппай талқылап шоуға айналдырудың керегі жоқ. Тек сала мамандарының зерттеуімен жүйелі түрде талдап, тиімді жобаларды жүзеге асыру керек. Жаңабек Нарф, Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нұр Отан партиясы Қарағанды облыстық филиалының басшылары аймақтық коммуникациялар орталығында брифинг өткізді. Нұр Отан партиясына тіркелген аймағымызда 110 мыңнан астам адам бар. Өңірдегі филиалда тақырыптық 136 талқылау өткен. Алайда Нұр Отан партиясы жемқорлықтың тамырына балта шабуға қауқарсыз болып отыр. Даулы мәселелерден партия қалыс қалады деген тілшілердің пікірлері де брифингте ашық айтылды. Облыстық Нұр Отан партиясы филиалының жұмысы өңірдегі 522 партиялық ұйымдар арқылы жүзеге асады. Жыл басынан бері 3971 адам мүшелікке қабылданған. Ақпараттық бағытта 5800 шара атқарылып, 900-ге тарта түрлі кездесулер өткізілді. Партия тарапынан аймағымызды өркендету аясында 7 жоба қолға алынған. Сонымен қатар қазақ халқының ұлы тұлғалары жөнінде дерек фильм түсіруге партияның облыстық филиалы қолдау көрсетті. Жаңағы бүкіл проблеманы біліп отырмыз. Біздің бастаушы үйіміз бар ғой. Октябрь ауданда. Оларды осы сұрақтарды көтерген. Біз оны жаңағы біздің мәжіліс депутаттардың арасында, біздің өзіміздің депутаттардың арасында осы сұрақтар көтеріліп, ол қазір өз жұмыс арғарай жалғасып, енді бір күнде шешілетін емес, бірақ та шешетін жаңағы механизмдер бар. Сол механизмдер біз қарастырып жатырмыз.
Брифингтегі журналистердің пікірінше, мәслихат парламент депутаттарының арасында өзге партия өкілдері санаулы. Нұр Отан партиясы қоғамдағы өткір мәселелерді қарастырмай, үкімет тарапынан бір жақты шешім ғана қабылданады. Көбіне даулы мәселелерде партия қалыс қалады. Нұр Отан партиясы өкілдерінің арасында жемқорлық жылдан жылға көбейіп келеді деген мәселелер де айтылды. Дегенмен өңірлік партия басшылары өзекті мәселелердің бар екені рас. Ондай түйткілдер бойынша жұмыстар атқарылып жатыр дейді. Жемқорлық, сыбайлас жемқорлыққа қарсы жаңағы Елбасының жолдауына байланысты әртүрлі жақсы-жақсы іс-шаралар өткізеді. Және де біздің мысал үшін осы партиямыздың бірінші төрағасының орынбасары, ол кісі осы депутаттық фракцияда қатысып, сол жерде барлық сұрақтарға белсенді атсалысып, сол жерде сол сұрақтардың шешімін табуға көп атсалысады. Облыстық партия басшыларының айтуынша, өзекті мәселелер бойынша түрлі жұмыстар атқарылады. Әлеуметтік экономикалық жағдайлар талқыланып, атқарушы органдар арқылы шешіледі. Өткір мәселелер жеткілікті, алайда олардың бәрінің тиісті жолдары қарастырылуда дейді. Жаңабек Нарыф, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жыл сайын елімізде өз-өзіне қол жұмсау фактілері көбейіп келеді. Оның ішінде жасөспірімдер арасында бұл індет кең тарауда. Аутодеструктивті мінез құлықтардың алдын алу мақсатында қала әкімінің орынбасарының қатысуымен семинар өтті. Шара барысында мектеп жасындағы балалардың арасындағы қылмыстардың саны азаймай тұрғандығы жайында да сөз қозғалды. Сол себепті де жиынға аталған мәселелерді талқылау мақсатында ұстаздар мен тәртіп сақшылары да қатысты. Дәстүрлі жиын шымылдығын қала әкімінің орынбасары Ирина Любарская ашты. Себебі бүгінгі таңдағы өзекті мәселелердің бірі суицидпен жұмыла күреспесе жойылар емес дейді ол. Оң мен солын әлі тани қоймаған жасөспірімдердің арасындағы аутодеструктивті мінез-құлық кеңінен тараған. Осыған орай кәмелетке толмаған балалар мен жасөспірімдер арасындағы суицидтің алдын алу және оларды болдырмауға баса назар аударылып отыр. Жасөспірімдер арасында суицид бүгінгі таңдағы өзекті мәселелердің бірі. Өздеріңіз білетіндей, бұл бүгін немесе кеше пайда болған мәселе емес. Суицидпен сан мыңдаған жылдар бойы күресіп келеміз. Биылғы жылы жүйелі түрде осы індетпен күресу үшін жұмыла жұмыс жасауымыз керек. Сол себепті де бүгінгі осы семинарға жиналып отырмыз. Арнайы мамандардың қатысуымен жыл сайын аталмыш тақырыпта насихат жұмыстары жүргізіліп келеді. Дегенмен де өз-өзіне қол жұмсау фактісі азаяр емес. Кәмелеттік жасқа толмаған балалар суицидтің салдарынан өмірден баз кешіп жатады. Мамандар жасөспірімдердің өз-өзіне қол жұмсау себептерін отбасы жағдайының тұрақсыздығы, ата-аналардың балаларына жеткілікті деңгейде көңіл бөлмеуі, оқу ордаларында балалармен психологиялық тұрғыда жұмыс жасалмауы, психикалық күйзелістермен байланыстырады. Өз-өзіне қол жұмсау фактісінің екі жағдайында балалар ата-аналарымен келіспеушіліктің салдарынан осындай әрекетке барған. Сол себепті де тәртіп сақшылары бүгінгі таңда жасөспірімдермен қатар ата-аналарымен де түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сондай-ақ ата-аналарға балалардың денесінде зақым пайда болуын қадағалауды қатаң тапсырылады және жасөспірімдердің мінездеріндегі өзгерістерді бақылауға алу қажет. Жиын барысында талқыланған тағы да бір өзекті мәселелердің бірі жасөспірімдер арасындағы қылмыс. Мамандардың айтуынша кәмелетке толмаған балалар арасындағы қылмыс саны былтырғы жылмен салыстырғанда 23% азайған. Дегенмен бұл көрсеткіш көз қуантарлық емес. Әлде қарқынды жұмыс жасалу керек дейді Русат Джапаров. 2017 жылғы 9 айлық көрсеткіш бойынша Қарағанды облысында 44 қылмыстық құқық бұзушылық тіркелген. Оның ішінде зорлық-зомбылық әрекет бойынша 30 қылмыс жасалған. Бүгінгі таңда атқарылған қылмыстар ашылып сотқа жіберілді. Аталған құқық бұзушылықтарды қозғаушы факторы жасөспірімдер арасындағы ғаламтордың танымалдылығы. Яғни оң солын ажыратылмайтын балалар белгісіз адамдармен танысып сөйлеседі, бірақ оның арты жамандыққа апаруы мүмкін екенін түсінбейді. Мамандардың айтуынша жасөспірімдер арасындағы қылмыс, суицид мұның барлығы ата-аналардың жұмыс бастылықпен балаларына жеткілікті деңгейде уақыт бөлмеуінде дейді. Себебі баланы бастан тәрбиелемесе, бұрылған жағына кете барады. Аяжан Ералқызы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Қарағандылық Шахтер елордалық Астана командасына есе жіберді. Ел чемпионатының 25-ші тур аясында Теміртау қаласында кездесу өткізген кеншілер 0-1 есебімен жеңіс тапты. Соңғы ойын көрсеткішінен кейін жерлестеріміз турнирлік кестенің 8-ші сатысына төмендеді. Кездесудің алғашқы бөлігінде қауіпті сәттер көп болғанмен есеп ашылмады. 36-шы минутта есеп ашуға тырысып көрген джуниор Кабананганың шабуылы да еш нәтиже бермеді. Ойынның алғашқы таймы тең есеппен аяқталды. Үзілістен кейін кеншілер командасының бапкері алаңға Сергей Хижниченко мен Айдос Таттыбаевты шығарып, шабуылшылардың қатарын күшейткен болатын.
бірақ екінші бөлімде елордалық команда жиі шабуылдаумен болды. Нәтижесінде 73 минутта алаң төрешісі жерлестеріміздің қақпасына 11 метрлік айып добын белгіледі. 11 метрден Джуниор Кабананга бағыттаған допқа кеншілер командасының қақпашысы Егор Шацкий төтеп берген болатын. Бірақ Кабананга кері серкетілген допты қайта бағыттап, нәтижесінде есеп ашқан болатын. Төрешінің соңғы сықырығына дейін таблодағы 0-1 есебі сақталып, жеңіс қонақтардың еншісінде кетті. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда 14-ші қазан күні күзгі жиын терінен кейінгі алғашқы ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді. Мұнда ет, сүт өнімдері төмен бағамен саудаланатын болады. Биылғы жылғы жәрмеңкеде 2000 тонна азық-түлік өнімдері нарықтық бағадан әлдеқайда төмен құнымен көпшілікке жеткізіледі деп жоспарлануда. Алғашқы жәрмеңке алдағы сенбі күні Олимпийский көшесінде өтеді. Қала тұрғындары үшін ауыл шаруашылық жәрмеңкесі қысқы уақытта сапалы азық-түлік өнімдерінің қорын жинау үшін өте жақсы мүмкіндік туғызады. Жәрмеңкеде 2000 тонна ауыл шаруашылық өнімі саудаланады деп жоспарланып отыр. Мұнда сүт, ет, көкөністер мен балық өнімдерін төмен бағада сатып ала аласыз. Өнімдердің басым бөлігі Абай, Ақтоғай, Бұқар Жырау, Жанарқа мен Азакаровка аудандарынан әкелінеді. Қаламызда 14-ші қазаннан 11-ші қарашаға дейін сенбі күндері ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесінің есігі ашық болады. Ал қараша айында облысымыздың әр ауданында ауыл береке жәрмеңкесі өткізілмек. Жәрмеңкеде 200 тоннадан астам ет, 700 тоннаға жуық жұмыртқа, 300 тонна көкөніс пен 1000 тоннадан астам картоп саудаланады деп жоспарланып отыр. Сонымен қатар жәрмеңкеге келушілер үшін 400 тонна бауырсақ пен 400 литр қымыз да ұсынылатын болады. Қалтаның қамын ойлайтын тұрғындар үшін жәрмеңкеге барып сауда жасаған өте тиімді болмақ. Себебі мұндағы баға нарықтық құннан салыстырғанда төмен болады. Ал Октябрь ауданының прокуратурасы 14-ші қазан күні сағат 10:00-де Қарағанды теміржол колледжінің ғимаратында әлеуметтік мәселелер бойынша Октябрь ауданы мен Сұрыптау елді мекенінің тұрғындарымен кездесу өткізетін болады. Кездесуде тұрғындар әлеуметтік қолдау шаралары, құжаттама, тұрғын үй, коммуналдық мәселелер туралы сұрақтарын қойып, толыққанды жауап алады. Жиынға құқық қорғау және мемлекеттік органдардың өкілдері де қатысады деп жоспарлануда. Толық мекенжай Қарағанды қаласы Локомотивная көшесі 122А. Ардақ тағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.